Сәлем көрермендер, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен Стамбулдағы саяхатымның жалғасын көрсететін боламын. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай Сұлтан Ахмет мешіті. Ішін түсірмедім, сырт жағынан тек сыртқы көрінісін түсірдім. Өте әдемі мешіт. Интернеттен қарасаңыз Голубая мешіт деп шығады. Бұл мешітте өте адам көп болды. Және де бұл мешітке мұсылмандар без очерді кіріп кете алады, ал басқа ұлт өкілдері очердке тұрып кіреді екен. Және де бұған қарама қарсы Ая София мешіті. Бұл мешітте де өте адам көп болды. Очердке тұрып кірдік. 30-40 минуттай очередте тұрдық. Бұл мешіттің іші. Және де бұл мешітті екіден іші Құрметті Гүлмира ханымның көрермендері, сіздердің алдарыңызда анау великолепный деп сериалындағы Сұлтан Сүлейменнің мешіті. Бұл мешіт 1550-1557 аралығында 7 жұп қатарынан салынған мешіттердің бірі. Сұлтан Сүлеймен өзінің архитектор Мимар Синанға өте ерекше бір бұйрық береді. Тарихта қалатындай, елдердің естерінде қалатындай мешіт сал деп. Бірақ ешкімнен ешқандай ақша алмай, өзінің қорынан ғана алатын ақша болсын деп. Сол мешіт қазір шынында тарихта қалған. Қай жақтан қарамасаңыздар да өте биік жерде орналасқаннан кейін әдемі көрініске алынып тұрған мешіт. Қазір сіздер келе жатқан жер зираттар, мола. Яғни бұл жерде жатқандардың бәрі Сұлтан Сүлеймен мен Хürrem Сұлтанның уәзірлері. Яғни біздің тілмен көрсетілген айтқанда оң қолдары. Қазір алдыда Сұлтан Сүлеймен мен Хürrem Сұлтанның зиратына барамыз. Екеуі екі бөлек жатыр. Сұлтан Сүлеймен өзінің немерелерімен және бір қызымен жатыр, ал Хürrem Сұлтан өзінің ұлдарымен жатыр. Оң жақта тұрған Сұлтан Сүлейменнің зираты, сол жақта тұрған Хürrem Сұлтанның зираты. Қасына тұрып шықсаңыз болады. Бұл Сұлтанға беріп. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай бұл Сұлтан Сүлейменнің зираты. Жанында қыздарымен және балдарымен жатыр екен. Барлығының аттары жазылып тұр. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай бұл Хürrem Сұлтанның зираты. Хürrem Сұлтан балдарымен жатыр. Және де бейнеде көресіздер, барлығының аттары жазылып тұрады.
Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай бұл жер зиярат. Бұл зияраттан шыға беріс жерінде өте әдемі көрініс ашылады. Қазір бейнеде көресіздер. Бұл жерден Стамбул қаласының екі бөлігі көрінеді. Азия және Европа бөлігі көрінеді. Өте әдемі көрініс. Азия, Европа бөлінуі, ортасында екеуін теңіз бөліп тұр. Сол үшін Азия, Европа болып екіге бөлінген. Жалпы Сұлтан Сүлеймен мешіті өте әдемі жерде орналасқан екен. Жалпы бұл киноны қарау керек екен. Мен өзім қарамағасын көп жерде түсінген жоқпын. Өзім елестете алмадым. Кім бұл, қалай болады, бұл кім, бұл қай баласы, көп жерде түсінген жоқпын. Жалпы киноны қарап барған өте дұрыс екен. Бұл мешітте де 5 уақыт намаз оқылады екен. Және де намаз уақытында 5000-нан астам адам сияды екен. Іші өте үлкен, әдемі. Адамдар ішіне кіріп, дұға тілектерін тілеп шығып жатады. Жалпы Стамбулға барғанда Стамбулдың тарихын біліп барған жақсы екен. Мешіттерінің тарихтарын біліп барған жақсы. Себебі одан сайын екі есе әсер аласыз. Және де мен бүгін ұзақ видео саламын. Себебі барған жерлерімнің барлығын қосып бір бейне шығардым. Сол үшін бүгін бейне ұзақ болады. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай бұл Топкапы. Бұл Топкапыға кіру өте ұзақ болды. Бізде очередке тұрдық. Және бұл платный, бір билет құны 950 лира болды. Бұдан алдын көрсетілген Айя София мешіті, Сұлтан Ахмет мешіті, Сұлтан Сүлеймен мешіттерінің барлығы тегін болды. Топкапы платный болды. Біз ұзақ очередте тұрып кірдік. Топкапының тарихын біліп барсаңыз, екі есе әсер аласыз. Күшті, енді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Бұл жерде Сұлтан Сүлейменнің киносы түсірілген жерлері бар. Сол киноны қарап барсаңыз, одан да керемет болады. Себебі мен көп жерінде түсінген жоқпын, қай жерде кино түсірілген. Енді барлық жерінде кино түсірілмеген, бірақ түсірілген жерлері бар. Сол кезде мен түсінбедім, бұл қай жері, бұл қай фильм, қалай жүрген, кім жүрген түсінбей, кішкене әсер ала алмадым. Сол үшін осы Топкапының тарихын біліп барған жөн екен. Қазір бейнеде көресіздер, бұл Топкапының ішінде сұлтандардың, ханымдардың киген киімдері, қолданған ыдыс-аяқтары, және де кітапханалары болады. Бірақ барлығы бейнеге сыйған жоқ, сол үшін қысқа жерлерін көрсеттім. Және де асханасы, және бұдан бөлек пайғамбарымыздың аяқ іздері болады. Соның қолданған заттары, сондай бейнелер болады. Қазір көресіздер барлығын бейнеде. Топкапыны аралауға бізге 3 сағат уақыт кетті. Біз жылдамырақ қарағанның өзінде осындай уақыт кетті. Егер асықпай жүрсеңіз, одан да көп уақыт кетеді. Ішінде көретін, қарайтын зат өте көп. Жалпы бұл жерде кіретін кезде аудиогидтер береді қолдарыңызға. Сол бойынша барлық жердің тарихын танысып біліп отырасыздар.
Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай бұл алтын жол деп аталады. Бұл жол кинода бар деп айтады. Сұлтан Сулейманның осы жолмен Хирам Сұлтан жүріп өтеді дейді. Мен өзім ол киноны көрмегесін білмейді екенмін. Жалпы осы жолмен тіке жүріп сыртқа қарай шығып кетеді екен, осы сарайдың ішінен. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай, біз музейлерден басқа, мешіттерден басқа островқа бардық. Островқа бара жатқан жолда біз Қыз күлесі деген мұнараны көрдік. Оның тарихы көп екен. Өзіңіз интернеттен қарап зерттеп алсаңыз болады. Островқа бара жатқан жерде осындай судың дәл ортасында орналасқан. Біз островқа 1,5 сағат жүріп бардық кемелермен. Жалпы Стамбулда 9 остров бар екен. Біз соның біреуіне бардық. Өте тыныш, сондай жанға жайлы, керемет остров екен. Бұл островтың аты өте қиын. Бұл островқа тек қана кемелермен ғана барады. Бұл островтың аты Хибильяда деген. Қазір мен атында жазып кететін боламын. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай, жаңағы мен айтқан остров осындай. Бұл островта көбіне адамдар жаяу жүреді және де велосипедтермен жүреді екен. Бұл жерде транспорт ондай қатты көп емес болғанда бұл жерде жедел жәрдем көлігі және от сөндірушілер көлігі және полицейскийлердің машинасы және де күнделікті адамдардың қатынауына арналған маршруттардан басқа көлік жоқ. Әр түрлі маркадегі көліктерді көрмейсіз. Және де бұл жерде көбісі жаяу жүреді және велосипедтермен жүреді. Жалпы бұл остров өте тыныш, керемет, жанға жайлы остров екен. Қаланың у-шуынан шаршаған адамдарға демалып, жаздың күні теңізіне түсіп демалатын жер екен. Және де арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздерден қолдау күтемін. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай біз тағы да сарайға келдік. Бұл сарайдың аты Билер би сарайы деп аталады. Бұл Билер би сарайы Стамбулдың Азия бетінде орналасқан екен. Қазір бейнеде көресіздер.
Жалпы бұл Бейлер би сарайы жаздық сарай болып саналады. Сұлтандардың бірінші бейнеде Стамбулды салғанда мен Долмабақшаны салған болатынмын. Долмабақша ол қыстық сарайы, ал Бейлер би сарайы жаздық сарай болып саналады екен сұлтандардың. Бұл сарайда өте әдемі жерде орналасқан, осындай әдемі көріністе, теңіздің дәл жанында. Бұл сарайда да адам көп болды. Жалпы Долмабақша сияқты қатты үлкен болмағасын, жалпы тез аралап шығуға болады екен. Бейнеде көріп тұрғандарыңыздай бұл енді Ердоғанның тапсырысымен салынған мешіт, Чамлыджа мешіті. Бұл да өте үлкен мешіт. Бұл мешіттің ішінде музейі бар, кітапханасы бар, және де тамақтанатын жерлері бар. Бұл мешіттің ішін аралауға арнайы лифттер және эскалаторлар салып қойған. Және де бұл мешіттің ең астында автокөліктер тұрағы бар. Жалпы бұл мешітте өте әдемі салынған. Музейде көріп тұрғандарыңыздай жайнамаздар, кілемдер, құран кітаптар көресіздер. Бұдан бөлек мешіттің ішінде кітапханасы бар. Жалпы мешіт өте әдемі. Мешіттің жоғарғы жағына шыққан кезде бүкіл Стамбул көрініп тұрады. Бұл мешітте өте әдемі жерде орналасқан. Бейнені соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет, және де арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздерден қолдау күтемін. Сау болыңыздар.